Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бірге классикалық үлгідегі бисквитті тортты жасайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыз, себебі осы видеода сіздермен кондитерлердің бүкіл құпиясын бөлісетін боламын. Сонымен бисквитке қажетті заттар 6 жұмыртқа, 150 грамм қант, 2 шай қасық қопсытқыш және жарты шай қасық ванилин және 200 грамм ұн. Ең алдымен 6 жұмыртқаны ыдысқа салып, көпіртіп аламыз. Содан соң 150 грамм қантты 2-3 бөлікке бөліп, аз-аздан салып блендермен араластырамыз. Немесе өз қалауыңыз бойынша миксермен де араластырсаңыз болады. Бисквитті жасап жатқанда ең бірінші кеңес – ыдыстардың бүкіл таза құрғақ болуы қажет. Бұл міндетті түрде. Егер сіздің ыдыстарыңыз тіпті ылғал болатын болса, бисквит іспей қалады. Ал екінші кеңес – жұмыртқалар тоңазытқыштан алынған болуы керек. Яғни бөлме температурасындағы жұмыртқаларды қолдануға болмайды. Жұмыртқа мен қантымыз осы видеодағыдай қою болып көпіруі керек. Енді 200 грамм ұн мен 2 шай қасық қопсытқыш пен жарты шай қасық ванилинді електен өткізіп, 2-3-4 бөлікке бөліп араластырамыз. Ескере кететін тағы бір кеңесім, бисквиттің қамырын тек бір бағытта баяу асықпай қозғаңыз. Миксермен немесе лопаткамен тез қозғауға болмайды. Себебі біздің жаңағы көпірткен жұмыртқаларымыз өз объемын жоғалтуы мүмкін. Ал енді үшінші кеңес. Бисквит немесе крем жасап жатқанда темір қасықты мүлдем жолатпаңыз. Себебі жасап жатқан бисквит немесе крем ащы болып қалуы мүмкін. Міндетті түрде ағаш қасық немесе силиконовая лопатканы қолданыңыз. Дайын болған бисквитті 180 градус қызып тұрған духовкада 10-15 минут ұстаңыз. Міне, бізде осындай елгіш, өте нәзік, жұмсақ бисквит дайын болды. Енді кремін жасауға кірісейік. 400 грамм қаймақтың үстіне 50 грамм сахарная пудраны салып араластырамыз. Ал содан соң 250 грамм сливкиді көпіртіп аламыз. Көпіртілген сливкиді жаңағы қаймағымыздың үстіне салып араластырамыз. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде осындай тығыз крем пайда болды. Мен бисквит суығаннан соң оны 4 бөлікке бөліп, дөңгелек форма етіп алдым. Және тағы бір айтып өтетін кеңесім, бисквит ыстық болып тұрған кезде оны кесуге және арасына крем шағуға болмайды. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, біздің бисквитіміз өте балғын және нәзік болып тұр. Бұл суығаннан кейінгі бисквит. Тарелканың астына мен аздап крем жақтым, себебі торт жылжып кетпеуі үшін бұл маңызды. Біздің тортымыз теп-тегіс болып шығуы үшін мен осындай қалыпты және кондитерлік қапшықты қолданамын. Міне осылайша бізде теп-тегіс әдемі торт пайда болды. Енді тортты безендіру ғана қалды. 100 грамм ыстық сливкидің үстіне 100 грамм шоколадты салып араластырсаңыз, осындай шоколадты глазур дайын болады.
дәмі тіл үйіретін осы тортты сіздер де жасап көріңіздер. Егер осы рецепт ұнаған болса, осы видеоны достарыңызбен бөлісіп, лайк басып каналымызға жазылуды ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, комментарийға жазып қалдырыңыз, мен міндетті түрде жауап беремін. Келесі, кездескенше!